Алматы облысында қытайлық кәсіпкер мен Қазақстан азаматтары соттасып жатыр. Қытайдан арзан бағаға үлкен көлемде цемент жеткіземін деген кәсіпкердің үстіне бірнеше адам шағым түсірген. Бұл іске Талдықорған қаласы әкімінің орынбасарының да қатысы болуы мүмкін. Себебі ақша беру туралы қолхатта Асқар Тұтыбаевтың есімі аталады. Бірақ заң орындарына оның інісі Бақытбек Тұтыбаев шағымданған. Алматы облысы Іле аудандық соты Тұтыбай Бақытбек пен жолтабар Асқардың шағымы бойынша Қытай азаматы Қонай Мәсіпханға қатысты істі қарап жатыр. Бірі көлемді ақша бергенін, оны ала алмаған, ал айыпталушы ешқандай қарызы жоғын айтады. Сот барысында ең көп айтылған сөздер «білмеймін» мен «есімде жоқ» болды. Себебі бұл 10 жыл бұрынғы оқиға. Жәбірленген тараптың сөзінше цемент әкелуге уағдаласқан қытайлық кәсіпкер Қонай Мәсіпхан ірі көлемде ақша алып қайтармаған. Алайда кәсіпкер ешкімге ешқандай берешегім жоқ дейді. Сол уақыт есебаттың бәрі 2007-де біткен бәрі. Ішкіні қарыз емеспін оларға. Асқар Тұтыбаевқа да қарыз емеспін, жолтарыпқа да қарыз емеспін, олардың бәрі біткен. Бұлар бірақ сондай өздері бір топ қой демесін, адам жинамаке болсындай мен күйге түсіріп қойдым, 2 жыл болдым жүрмін ғой осы жерде. Не жұмыс істей алмаймын, заводтың өшеді, тұр заводтарының бәрі Өскеменде тұр, Алматыда тұр, екі компания қарыз қойып тастаған. Қарыз ақшаны тиісті цементті қайтарғанымды дәлелдейтін куәгерім бар. Қытайдан алдырамын деген Қонай Мырза, о баста тек Асқар Тұтыбаевпен келісім болғанын, ақшаны содан алғанын, тіпті қолхаттарда соның аты жазылғанын нақтылады. Неге екені түсініксіз, шағымды Бақытбек Тұтыбаев түсірген, алайда Тұтыбаевтардың ешқайсысы сот отырысына келе алмады. Оның алдында болған, показания берген, істе бәрі бар. Так сол 4 адамды алдап кетті. Профессиональный мошенник. Қазір өтіріктен қарапайым болып жүр, а так не көрім, үттәйімі. Асқар Тұтыбай бұған дейінгі отырыстарға қатыстым десе, екінші тарап оның мүлде келмегенін айтады. Ал өзге азамат 10 вагон цементке 81 мың доллар бердім дейді, бірақ жазбаша келісім болмапты. 15 мың берді, менім маған нақты бергені. И 2 вагон цемент жіберді. 6 вагон алған жоқпыз. Соттың алғашқы отырыстарында баға өкілдерінің қатысуын қаламаған жәбірленуші тарап бұл жолы келісім берді. Ал қытайлық кәсіпкердің қорғаушысы істе қателіктер мен күмәнді тұстардың көп екенін жасырмайды. 7 томдық материал қатталған қылмыстық істің келесі отырысы 5 сәуірге белгіленді. Жарас Ниязбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы облысы.